Семейде медицина саласының 15 қызметкері баспаналы болды. Оларға қарағайлы шағын ауданындағы жаңа пәтерлердің кілттерін облыс әкімі Даниал Ахметовтің өзі табыс етті. Естеріңізге сала кетейік, шағын ауданда құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгінде олардың саны 20-ға жетті. Алдағы уақытта тағы 30-ын салу жоспарлануда. Ирина Никульшина баспаналы болғанына ерекше қуанышты. Олар пәтерлі болуды отбасымен 10 жыл күткен. Осы уақытқа дейін 3 жасар ұлдарымен бірге ата-аналарының үйінде тұрып келген. Енді ерлі зайыптылар көптен күткен пәтерлеріне көшуге дайындалуда. Мы просто в восторге, когда я сюда зашла. Біз сондай қуаныштымыз. Мен мұнда бүгіннен бастап қоныстануға болатындығын естіп таң қалдым. Оның үстіне Абай арена салынып жатқан болашағы зор аудан. Сондай-ақ бұл үйде жас отбасылардың көптігі қуантады. Бұл дегеніміз кішкентай балалар көп болады деген сөз. Мен өте бақыттымын, мұнда балабақша, мектеп болады. Болашағы зор аудан ғой. Бұл күні Гүлфия Әбдірахманова да арманына қол жеткізді. Ол 15 жылдан астам уақыт дәрігер зертханашы болып жұмыс істейді. Бүгінде 3 бала тәрбиелеп отырған ана жаңа баспанаға қоныстануды асыға күтеді. Мы вот в списках по нуждающимся жилье. Балабақша мектеп жанымызда жұмыс істеп жақсы өмір сүру үшін өте қолайлы. Жаңа шағын аудан таза ауа, балаларға барлық жағдай қарастырылған. Жалпы медицина саласының 15 қызметкері пәтерлі болды. Соңғы уақытта медицинаға ерекше көңіл бөлінуде. Дәрігерлердің біліктілігін арттыру үшін барлық жағдай жасалуда. Жаңа пәтердің кілтін жақында гибридті операция залының меңгерушісі болып тағайындалған Айбол Маралбаев та алды. Біз бұл пәтерді ұзақ күттік. Отбасымызбен өте қуаныштымыз, денсаулық сақтау саласын ұмытпайтындықтарына алғыс айтқым келеді. Мен 2 жыл бұрын оқыдым. 3 ай шетелде болдым. Халықаралық стандарттарға сай медициналық көмек көрсету сапасын жақсарту бойынша әкімнің бағдарламасы аясында оқыдым. Барлық жағдайды жасап отырған мемлекетімізбен әкімге алғысым шексіз. Айта кетерлігі, медицина саласындағы соңғы жетістіктердің бірі Семей қаласындағы жедел медициналық жәрдем ауруханасы базасында гибридті операция залының ашылуы болды. Оның бірегейлігі бір бөлмеде операцияның бірнеше түрін жасауға болады. Халық ендігі жаңа қондырғылардың игілігін көруде. Ой, ана өзім Кореяға бардым дейді, қаралуға. Содан кейін кейбіреу Ресейге береді, кейбіреу Европаға барады, керек жоқ. Осы жылдан бастап, ендігі жылдан барлығы халықаралық деңгейге жеткен медицина көмегін осы жерде береміз, Семейде. Семей осы жерден барлығын ұзу керек. Неге десеңіз, тамаша университетіміз бар, барлық құралзаттарды осында келдік. Жалпы Шығыс Қазақстанда алдағы уақытта 370 мың шаршы метр тұрғын үй құрылысын бастау жоспарлануда. Оның тең жартысы Семейде іске аспақ. Эльмира Жүсінбекқызы, Ержан Жақып, Сәуле Байғалиева, Ілияс Кіндікбаев, Семей, телеарнасы.